Кеш шары қадырменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар студия тізгінінде Алмат Хамид, сурдодармада Айгүл Жұмаш қызы. Алдымен аңдатпа. Сақтанған сақтайды. Амандық Баталов Алматымен шекаралас аумақтағы блок бекеттер дайындығын көріп қайтты. 22 наурыздан қала аралық әуе қатынастары уақытша тоқтатылады. Жетісулықтар Нұрсұлтаннан қауырт оралып жатыр. Астанадан ұшып келдім, бәрлігі жақсы болды. Талапты ескермегендер сан соқты. Талдықорғандық үш кәсіпкер төтенше жағдай режимі шарттарын ескермеген үшін жауапкершілікке тартылатын болды. Президенттің указы. Осыған байланысты сіздердің асханаларыңыз сағат 10-ға дейін жұмыс істейді. Қазір елде COVID-19 жұқтырғандар саны 44-ке жетті. Денсаулық сақтау министрлігі баспасөз қызметі елімізде тағы 7 адамның коронавирус жұқтырғанын хабарлады. Дерек Нұр-Сұлтан қаласында тіркелген. Олардың бәрі Қазақстан азаматтары, жастары 25-52 аралығында. Бәрі бұрын ауырған адамдармен байланыста болған. Қазір олар стационарда карантинде емделіп жатыр. Жағдайлары жақсы дейді Денсаулық сақтау министрлігінің ресми өкілі Диас Ахмет Шәріп. Айта кетейік, осы ретте қауіпті ауруға шалдыққандардың 19-ы Алматы, 25-і Елордада тіркеліп отыр. Бүгіннен бастап еліміздің ең ірі мегаполистары Алматы мен Нұрсұлтан қалалары жабылды. Карантиндік режим енгізіліп, кіру-шығу шектелді. Алматыға 27 блок бекет орнатылған. Бұл жерлерде тәртіп сақшылары мен қорғаныс министрлігінің әскери қызметшілері, фито- және ветеринариялық бақылау департаментінің мамандары қызметке тартылған. Кеше кешкілік қауіпсіздік шараларын облыс әкімі Амандық Баталов пен Алматы қаласының әкімі Бақытжан Сағынтаев көріп қайтты. Қапшағай Талғар бағыттары мен Құлжа тас жолындағы дайындық барысын тексерді. Қазір елімізде таралып жатқан індеттің негізгі ошағы оңтүстік Астана болып тұр. Өңірмен іргелес жатқандықтан басшысы вирустың таралуы тізбегін жеткізбеу үшін аймақ басшысы сақтық шараларын өзі тікелей бақылауға алған. Наурыздың 18-нен 19-на қараған түні Алматы мен шектесер аумақтағы блок бекеттерді аралап шықтық. Олар тегіс талапқа сай жабдықталды. Республикалық трассалар бойында қала шекарасынан 5 шақырым радиуста және аймаққа тиесілі елді мекендерден шығар тұстарда қосымша 82 блок бекет орнатылды. Қоғамдық тәртіпті полицейлер қамтамасыз етеді. Ал аудандық және ауылдық әкімдіктер қызметкерлері кезекшілікке шығады. Сондай-ақ халық арасында түсіндіру жұмыстарын жүргізеді. Жер жаһанды алаңдатқан індетті тыю мақсатында елімізде 84 халықаралық рейс қысқартылады. Нұр-Сұлтан мен Алматы қала аралығындағы өзге өңірлерге де әуе қатынастары уақытша жұмысын тоқтатады. Яғни төтенше жағдайға байланысты 22 наурыздан бастап қала аралық 615 рейс 34 ішкі бағыт бойынша ұшпайды. Қазір барлық әуежайларда санитарлық дезинфекциялық бақылау күшейтілген. Сақтық шаралары Талдықорғанда қалай жүргізіліп жатыр, барысын бүгін тілшіміз көріп қайтты. Барыс келіс әзірге толастамайтын Талдықорған әуежайы. Әдеттегі Нұрсұлтан Талдықорған бағыты. Жолаушылардың бір тобы түс ауа келіп түсті. Басқаладан келгендер жаппай тепловизормен тексеріліп жатыр. Құрылғы адамның дене қызуын 1-1,5 метрден анықтайды. Қашықтықтағы тексеріс кезінде 35 градусқа дейін қалыпты, ал 37-ден жоғары көрсеткен жағдайда бірден дәрігерге жіберледі. Себебі COVID-19-дың басты белгісі дене қызуы. Біз температуралы ұшатын жолаушылардың температурасын тексереміз. Температурасы көтеріліп тұрса, біз әрине медикті шақырамыз, сол жалпы температураны осы аппаратпен көреміз. Әрбір ұшпаратын жолаушыларды тоқтатып, оларды тексереміз. Талдықорған әуежай арқылы күніне Нұрсұлтан Үшарал бағытында ұшақ қатынайды. Күнделікті халық тығыз шоғырланған нысан болғандықтан, бұл жерде сақтық шаралары күшейтілген. Тіркеу алаңы күту залынан бастап ұшаққа отырып кеткенге дейін 35 арнайы қорғаныс құралдары орнатылған. Аэровокзалдың ішінде сағат сайын біздің жұмысшылар, техникалар хлоркамен аэровокзалдың ішін бәрін обработка жасап тұрамыз. Антисептиктердің бәрінде, значит, средствалардың бәрі бар бізде. 22-сінен бастап Нұрсұлтан Талдықорған Нұрсұлтан рейсі тоқтайды. Ары қарай Талдықорған Үшарал Талдықорған рейсі ұша береді. Астанадан ұшып келдім, бәрлігі жақсы болды.
Эшкандай не кедрге болган жок. Экипаж отличный. 22-ші наурыздан бастап Талдықорған Нұрсұлтанға әуе қатынасы уақытша тоқтатылады. Ал облыс орталығынан Үшаралға сапар жалғаса береді. Әуе рейсі күнделікті әдеттегі уақытта қатынайды. Онда облыс орталығынан ұшып шығып, 12-де кері қайтады. Камшат Мұхамеджан, Ержан Дүйсен, Жетісу арнасы, Талдықорған. Бүгіннен бастап елордада карантин енгізілді. Осыған байланысты барлық ірі сауда орындары жабылды. Сондай-ақ шаһарда бір қолға азық-түлік сату бойынша шектеу қойылды. Бұл өзгерістерді инвестициялар және кәсіпкерлікті дамыту басқармасы басшысы Ерлан Бекмырзаев мәлімдеді. Орталық коммуникациялар қызметінің алаңында бұл шектеуге байланысты бірқатар өзгерістерді мәлімдеді. Ақпарға сәйкес тұрғындар сусымалы тауарларды, яғни қант, күріш, қарақұмық сатуды бір қолға 5 келге дейін, күнбағыс майын 5 литрге дейін ғана ала алады. Бұл мәжбүрлі шара, сондықтан түсіністікпен қарауларыңызды сұраймын дейді Ерлан Бекмырзаев. Жалпы шаһарда қоғамдық тамақтану орындары да жабылады. Олар онлайн тапсырыс берумен жеткізу бойынша жұмыс істейтін болады. Жалпы карантин кезеңіндегі елорданың барлық басқа шаруашылық нысандары жұмысын тоқтатуы шарт. Талапты ескермегендер сан соқты. Талдықорғандық үш кәсіпкер төтенше жағдай режимі талаптары шарттарын ескермеген үшін жауапкершілікке тартылатын болды. Заң бұзушылықтар қалалық әкімдігі ұйымдастырған рейд барысында анықталды. Арнайы топ кеше түнде Талдықорғандағы 10-нан аса кәсіпкерлік нысандарын аралап шыққан болатын. Автовокзал адам аяғы көп нысаны, тиісінше кәсіпкерлік нысандары көп шоғырылған орта. Жұмыс тобы тексеруді тап осы жерден бастады. Қателеспепті, санитарлық эпидемиологиялық нормаларды бұзудың бірнеше көрінісіне кезікті. Бастыққан алғашқы нүктеде де көрші дәмханада да талап шарттарын бұзу фактілері мен мұндалап тұрды. Здесь происходит торговля, реализация и... Мұнда сауда тоқтамапты. Елдің аяғы астында чебурек пен пирожки пісіріп жатыр. Бұл санитарлық нормаларға қайшы. Әкімшілік кодекстің 425-ші бабының бірінші тармағы бойынша заң бұзылған. Жеке кәсіпкерлерге айыппұл салынады. Кальянның көк түтінімен бильярд залынан кіріс кіргізіп отырғандар да бар мұнда. Ал қоғамдық тамақтану орындары жетіп артылады. Бір қатары айыппұл төлейтін болды. Заңға сәйкес төтенше жағдай кезеңінде азық-түлік пен дәріханалардан өзге барлық сауда және сауық орындары жабық тұруы. Ал қоғамдық тамақтану орындары 22:00-ден кейін жұмыстарын тоқтату керек. Кәсіпкерлердің кейбірі енді естіп жатқандықтарын сылтау етті. Жұмыс тобындағылар ерінбей түсіндіріп бақты. Нарушение режима ЧП или невыполнение. Төтенше жағдаймен карантин талаптарын орындамағандарға 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Я болмаса 15 тәуліктік әкімшілік қамауға алынады. Жарлыққа сәйкес рұқсат етілмеген уақытта жұмыс деген нысандарға да талап күшті. Бұл алдымен азаматтардың қауіпсіздігін қамтамасыз етеді. Рейд нәтижесі өзгелерге сабақ. Үш әкімшілік хаттама, 7 ескерту толтырылды. Жұмыс тобы кәсіпкерлік нысандарын күнделікті қадағалауға алмақ. Тексерушілер төтенше жағдай талап шарттарын шағын және орта бизнес өкілдері айыппұлдан қорқып емес, адамдық тұрғысынан түйсініп, үлкен жауапкершілікті сезінуге шақырды. Өйткені қала ортақ, қауіпсіздікте ортақ, кемедегінің жаны бір. Алмат Хамид, Бекзат Қажымұқанов, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Төтенше жағдай аясында салық комитеті кәсіпкерлерге мемлекеттік қолдау көрсетті. Декларация тапсыру мерзімі 30 күнге дейін ұзартылады. Толығырақ келесі бейне сюжетімізде. Еліміздегі төтенше жағдайға байланысты облыстық мемлекеттік кірістер департаменті халықпен байланысты барынша азайтты. Төлемдер терминалдары уақытша жабылды. Сондай-ақ салық кодексінде төтенше жағдай кезінде қарыз кейінге шегерілсе, оған өсімпұл есептелмейді. Салық төлеу бұл декларация өткізілген кезде 30 күнтізбелікке бұзуға ұзартылды. Ешқандай жаңағы өсімпұл, ешқандай жаңағы салықты уақытын өткізіп деген жаңағы шарттар қарастырылмайды. Толық жаңа 30-сәуірге дейін өткізілген заңды түрде болып саналады.
Дегенмен Қазақстан Республикасы кодексінің 19-212 бабына сәйкес салықтық есепті электрондық түрде сұнған жағдайда ғана құжаттарды өткізу мерзімі 30 сәуірге дейін ұзартылады. Сондықтан тұрғындар е-салық мобильді қосымшасы арқылы қызметтерді пайдаланалады. Жалпы мемлекеттік кірістер органдарында 42 қызмет түрі болса, оның 35-і электронды түрде жүзеге асырылады, ал қалған 7 қызмет пошта арқылы жіберіледі. Арнай пошта арқылы жіберілген кезде оларда жаңағы жағдай былай. Қай күні поштаға салынды, сол күн салық қабылданды деп есептелінгенге жатады. Ол бірнеше күннен кейін келуі мүмкін, поштаның әртүрлі жағдайларына байланысты, қазіргі мына төтенше жағдайға да байланысты, бірақ поштаға қай күні салынды, сол қойылған жаңағы дата бойынша сол күн қабылданды деп есептелінеді. В настоящее время на период чрезвычайного положения у нас созданы контакт-центры. Қазіргі төтенше жағдайға байланысты бізде кол орталықтар жұмыс істейді. Әр салық төлеуші кезгелген сұрақтары бойынша хабарласуға болады. Барлық байланыс номерлері салық комитеті сайтында көрсетілген. Немесе мемлекет кірістер департаментінің өндірістік емес төлемдер басқармасына 611-97 номеріне хабарласуға болады. Сондай-ақ өңір тұрғындарына Instagram, Facebook әлеуметтік желілерде де хабарландыру жарияланды. Жалпы Алматы облысы аумағында 120 мыңнан астам жеке кәсіпкер тіркелген. Естеріңізге сала кетейік, микро және шағын кәсіпкерлік субъектілері 2020 жылдың 1 қаңтарынан бастап 3 жыл мерзімге табыс салығынан босатылған. Меруерт Қыдырбайқызы, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу телеарнасы. Жетісулық еріктілерде төтенше жағдай тұсында халыққа барынша қолдау көрсетіп жатыр. Олар қаладағы 10 әлеуметтік аз қамтылған отбасыға азық-түлік пен медициналық бетперделерді тегін таратты. Енді өңірдегі волонтерлар тағы 5 отбасына көмек көрсетуге әзірленіп жатыр. Атап өтерлігі медициналық маскаларды еріктілер өздері тігіп жатыр. Бір тобы кеңседе, бір тобы үйде. Қол өнімдерін олар көп балалы және тұрмысы төмен отбасыларына таратпақ. Айта кетелік, аймақта 1300-ге жуық еріктілер бар. Олар елдегі жағдай оңалмайынша ірілі ұсақты көмек түрлерін тоқтатпақ емес. Облыс тұрғындарынан жазба хаттар түсіп жатыр, көмек сұрап, себебі қалаға шығып, азық-түлік алуға, маска алуға әзірге жағдайлары жетпейтін әлеуметтік жағдай төмен отбасылар бар. Сол кісілердің сұранысы бойынша еріктілер міне бірнеше ерікті осы жерде бас қосып, келе алмайтын жастар өз үйінде маска тігіп таратумен айналысып жатырмыз. Бұған өзіміздің облыс еріктілері, демеуші азаматтар атсалысып жатыр. Медицина қызметкерлері бірге жүретін болады, яғни отбасы мүшелерінің жалпы жағдайын тексеріп бірге болатын болады. Тәж-тәжал таралмауы тиіс. Осы мақсатта облыстағы барлық спорттық іс-шаралары тоқтатылды. Спорттық нысандардың жұмысына да шектеу қойылды. Мектептер, интернаттар, кешендермен қызмет өтпейді. Бұл мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың жарлығымен қатар Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігінің тапсырмасына орай шығарылған шешім. Яғни барлық шаралар Қазақстанда пандемия кезіндегі коронавирустық инфекция таратпау бойынша күшейтілген шаралар қаулысына сай тоқтатылған. Барлық спорт кешендердің жұмыстарын, спорт залдарды, спорт саласындағы қызметкерлерді бәрін 15 сәуірге дейін уақытша жұмыстарын бәрін дистанционный қызметке ауыстырып, жұмыстарын тоқтатып отырмыз. Бір ауыздан осындай шешімге келіп отырмыз, өйткені осы аурудың кең таралуына бір жол бермеуге біз де өз үлесімізді қосып жатырмыз деп айтуға болады. Республикадағы төтенше жағдайға байланысты дәрігерлер мен аурухана қызметкерлері күшейтілген режимде жұмыс істеуде. Коронавирус індетіне қарсы сақтық шаралары күн сайын қатаң бақылауда, дейді текелілік ақ халаттылар. Шаһарда індетке қарсы барлық медициналық ұйымдар залалсыздандыру құралдары антисептиктермен қамтылған. Ал санитарлық қызметтер қауіпті тәж вирусына қарсы сауысқаннан сақ жұмыс істеуде. Дәрігерлер орталыққа келген тұрғындарға барынша кеңес беріп, жұқпаның алдын алу үшін түсіндіру жұмыстарын өткізуде. Адам өміріне жауап беретін маман иелеріне қашанда құрмет керек. Осы орайда текелілік кәсіпкерлер медицина қызметкерлеріне мерекелік көңіл күй сыйлады. Наурыз мерекесі қарсаңында әрқайсына гүл шоқтарын табыс етіп, ақжарма тілектерін жеткізді. Ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесімен құттықтап, жұмыстарына сәттілік тіледі. Инфекцияға байланысты жүргізіп жатқан шараларымыз, сол жаңағы ең бірінші, әрбір медициналық қызметкер мен оқу
оқу жүргізіп жатыр, және де обсервационный отделениеміз ашылды, 30 койка арналған, оның үшінде 25 үлкендердікі және 5 балаларға арналған койка. Және де өзіміздің инфекционный отделениемізде 20 койкалы орын бар. Ол жерде 4 арнайы бокс арналған инфекционный, және де коронавирусная инфекциямен науқастарын келетін болса, әр елдерден категория бойынша бізге облздравтан, жан-жақтан мәліметтер келіп отырады. Күнделікті әрқайсысымен талдау жүргізіледі. Әрқайсысын үйдегі санитарлық режим бойынша, үйдегі карантин болса, үйде қарастырады, немесе провизорный отделениесінде жатқызыламыз. Бүгінгі жинап жатқан зейнетақы қорындағы қаржыңыз ертеңгі азық, тіпті кез келген жаста оны кәдеңізге жаратуға мүмкіндік бар. Ал ең бастысы зейнеткер болғанда пұлды боласыз. Мамандар кеңесіне құлақ асқан тұрғындар қазір бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының Талдықорғандағы кеңсесіне баратын болған. Филиалда адам аз, бірақ қоятын сұрақтар көп. Көбі жерлеуге бір жолғы төлем төлеу тәртібі, қайтыс болған салымшының зейнетақы жинақтарын мұраға қалдыру және жалпы жинақ жүйесіне қатысты. Биыл құрметті демалысқа шығатындар арасында қомақты зейнетақы алатындар бар. Сондықтан да оларға қандай пакет ұсыну және қайда жүгіну туралы мәселелер толғандырады. Осы күні келушілерге қызмет көрсету алдыңғы жылдармен салыстырғанда анағұрлым жеңілдеген, себебі облыстық филиал бір терезе қағидатымен жұмыс істейді. То есть не обязательно приходить в пенсионный фонд, они на основании одного заявления. Зейнетақы қорына келу міндетті емес. Азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясына олар өтініш беру арқылы зейнетақы жасына келгенін және зейнетақы жүйесінің ортақ бөлігі жинақтаушы зейнетақы қорымен есептеледі. Жинақты бақылау толығымен электронды форматқа ауысқан, жаңашылдық енгізілгелі бері азаматтар қызметтің көп түрін өздері көре алады. Сонымен бірге бірінші рет жұмысқа орналасқандар зейнетақы жинақтарын және шоттарын ашу процесін бақылау оңтайлы болып тұр. Соған қарамастан тұрғындарда сұрақтар туындап жатыр. Оларға мамандар кез келген уақытта жауап беруге дайын. Очень интересующая тема. 2019 жылғы 8 қаңтарда заңнамаға өзгерістер енгізілді. Онда салымшылар жұмысқа бірінші рет орналасқанда автоматты түрде зейнетақы шоты ашылады. Жылдың басынан бері 400 мыңға жуық адам автоматты түрде тіркелген. Бүгінгі таңда бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры Алматы облыстық филиалындағы жеке зейнетақы шоттарының саны 580 мыңнан асады. Ал зейнетақы активтерінің жалпы көлемі 409 миллиард теңге. Алмат Хамид, Гүлназ Мұстафа, Қайрат Қастұрғанов, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Алматы облысындағы бақтарға қауіп төніп тұр. Бүгінде бактериялық күйік 743 гектар аумаққа әсер еткен. Алайда Ауыл шаруашылығы министрлігі зиянкестермен күресу үшін бірқатар шараларды қолға алды. Агроөнеркәсіптік кешендегі мемлекеттік инспекция комитетінің төрағасы Алмазбек Марс, Талғар және Еңбекші Қазақ аудандарында бау-бақшаларда болды. Бактериялық күйік бір маусымдақ бүкіл бақты құртуы мүмкін. Бұл зиянкес барлық дәнді дақылдарға әсер етеді. Мәселен, алма, алмұрт, өрік сынды жемістерге. Шаруа қожалық иелерінің айтуынша гүлдену кезінде бактериоз өте қауіпті. Дәл осы кезеңде барлық ағаштарға зиянкес жылдам таралады. Мемлекеттік инспекция комитетінің төрағасы Алмабек Марс Алматы облысының бағбандарына биылдан бастап бактериялық күйікпен күреске кеткен барлық шығындар мемлекеттік бюджеттен өтелетінін айтты. Өңірдегі шаруалар карантиндік өсімдіктерді оқшаулау үшін және пестицидтер мен биологиялық өнімдерді сатып алуға субсидиялатын болады. Өлі ағаштардың да шығыны өтеледі. Осы жылдан бастап бактериялық күйікке қарсы химиялық өңдеу республикалық бюджет қаражат есебінен қамтамасыз етіледі. Ауруға шалдыққан көшеттің шығыны өтеледі. Сонымен бірге белгілі бір уақыт аралығында шаруа қожалықтарының шығындары да қосылады. Инфекцияның негізгі аймағы Алматы облысы болғандықтан осы өңірге ерекше көңіл бөлінеді. 2020 жылы бау-бақша өндірісіне 146 миллион теңге бөлінді, ал алдағы 3 жыл ішінде бұл сома шамамен 440 миллион теңгеге дейін ұлғаяды. Бұл ауыл шаруашылық тауар өндірушілеріне деген үлкен қолдау. Қазір елде отандық өнімге деген сұраныс та жоғары. Сондықтан да ауыл шаруашылығы министрлігі күйікке қарсы тиісті іс-шараларды басымды бағыттар санатына енгізді. Меруерт Қыдырбайқызы, Адель Ақжеркенова, Ербол Атантелов, Жетісу телеарнасы.
Тазалық, саулық кепілі. Ақсу ауданы коммуналдық қызметінің жұмысы көңілгін шітпейді. Санитарлық жұмыстары уақытылы орындалмай жатыр. Өңірде тазалық нормалары сақталмаған. Түсірілім тобы барып, таспаға түсіріп келді. Ақсу ауданының орталығы Жансүгіров кентіне кіреберістерден тазалық нормалары сақталмаған. Мына жерде бірде-бір қоқыс жәшігі орнатылмаған. Сол себепті де мында тоқтаған тұрғындар қоқысты амалсыздан кез келген жерге лақтырып кете береді. Оған мына жатқан сусындар мен сыраның шашылған бөтелкелері дәлел. Ал салынғанына жарты жыл болмаған мына аллеяның жан-жағы құрылыс қалдықтарынан көрінбейді. Тіпті мрамор тастары түсіп, шашылып жатыр. Ауыл ішіне беттеп көріп едік, көрініс сол қалпы. Көп жерлерде шығарылмаған тұрмыстық қалдықтар жатыр. Орталық көшелері таза болып көрінгенімен маңындағы үйлердің арасында көрініс мынадай. Жасырты тазалық жұмыс өте нашар. Көріп тұрсыз ба, кешегіні салынған жер бәрі ыбырсып жатыр. Көше толған мусор жан жақтың бәрі, базардың жан жағына барсаңыз бәрі шошисыз. Кәзіштің кемес, жазы сасиды ғой соның бәрі. Субботник па? Субботник басталмады ау тем шамасы. Күн енді жылып жатыр ғой, енді басталатын жер. Қараңыз, жарық. Таза ма осы? Енді тазалайтын жер ғой. Болады уже, апрельде вообще басталады ғой. Не жұмысшылар шығады, бәрі жасайды, уборка нетеді. Біз уже мен нетіп жатырмын ақырында бағыраттан кішкене. Батпақ, бірақ енді ауылда да сол нетеді. Тұрғындардың тазалық жұмыстарына көңіл толмайды. 12 мыңға жуық тұрғыны бар Жансүгіров кентінің тазалығы өз деңгейінде емес. Коммуналдық қызметкерлері үлгермей ме, әлде жұмыс тіптен тоқтап тұр ма? Мұны аудандық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі басшысынан сұрап көрдік. Аудан бойынша бір мекеме тұрмыстық қатты қалдықтар шығарумен айналысады. Өздерінде жеке бір қоқыс шығаратын жүк көліктері бар. Оның бөлек трактор тіркемелерімен және тие құрылғылары қамтамасыз етілген. Қоқыстардың шашылып жатқан себебі бар. Өйткені ауданда күл қоқысты шығаратын бір мекеме жинайтын 10 адам ғана. Аулаларды айына бір рет қана тазартып тұрады. Бөлім басшысының айтуынша тазалық жұмыстары енді басталады. Әр сәрсенбі мен сенбі күндері өткізбек ниетте екендіктерін айтты. Сонымен қатар ауданда қоқыс полигоны өзекті мәселе болып тұр. Ауыл маңына тұрғындар тұрмыстық және құрылыс қалдықтарын заңсыз төгіп кете береді. Еш шектеу жоқ. Алмат Хамит, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы, Ақсу ауданынан. Жүз жинақпа елесінде қалатын, жоқ жалғыз-ақ жыр ма, оны кім білсін. Биыл қазақ ақыны, жауынгер, мен қазақпын поэмасының авторы Жұбан Молдағалиевтің туғанына 100 жыл. Ақынның отты жырлары әлі де ел жадында, жырдан қуат алған жас буын ақын өлеңдерін одан әрі дәріптеуде. Мизам әдеби клубының қыз жігіттері еңбегі елеулі ақын жазушылардың шығармаларын өмір жолын насихаттаумен айналысады. Сахналық қойылым қойып, халық назарына ұсынады. Олардың кезекті қойылымы Жұбан Молдағалиевтің «Мен қазақпын» поэмасы. «Мен қазақпын, мың өліп, мың тірілген, жүргегімде таныстым мың тіліммен, жылағанда жүрегім күн тұтылып, қуанғанда күлкімнен түн түрілген». Осы бір ұлы туынды өзінің өміршеңдігін әлі де жоғалтқан жоқ қой деп ойлаймын. Өйткені егемендікке жеттік екен деп енжарлыққа ұрынып жатқан бүгінгі қоғамға, әсіресе жастар жағына осындай бір ұлттық отаншылдыққа, патриоттыққа шақыратын шығармалардың керектігі бүгінде туындап тұрған сияқты. Қайратым бар, айбатым бар, отаныма оттан ыстық, жүрегім бар суық шалмас, дұшпаныма мұздан салқын, домнада да жылыта алмас. Жауынгерлер жайоғындай, жарып өтті ау жау қамалын, жанып жатты жаудың шебі, жаудың шебі жапты жалын. Жұбан Молдағалиев майдангер ақын. Ол 1940 жылы әскерге алынып, 1947 жылы майдан даласынан аман оралады. Елге келген соң қылғаламын жанына қайта серік етеді. 1949 жылы «Жеңіс жырлары» атты тұңғыш жыр жинағы жарық көрді. Өзінің адуынды жырларымен әдебиет әлеміне тез танылып, халық жүрегінен ерекше орын алды. Білмеймін бөлінуді ру заңын, білемін бір жатақта тұру заңын. Ұлына, отанана болс риза, мен оған өлілгенше ризамын. Ақынның сүйініші, ақынның күйініші, ақынның өмірі оның өлең жырларында. Олардың өз тұрсамның қандай екеніне баға беретін мен емес,
оқырман қауым. Ақынның 1969 жылы жарыққа шыққан «Кісен ашқан» поэмасына Қазақ КСР-ның мемлекеттік сыйлығы берілді. Жұбан ақын Құрманғазының күйлерін зерттеп, оны поэма тілінде сөйлеткен. Көзі тірісінде Қазақстанның халық жазушысы деген құрметке де ие болады. 1979 жылдан 1983 жылға дейін Қазақстан жазушылар одағының бірінші хатшысы қызметін абыроймен атқарады. Жұбан Молдағалиевтің 60-тан аса кітабы жарық көрді. Ол «Қыран дала», «Жесір тағдыры», «Сел», «Байқоңыр баспалдақтары» сынды поэмалардың авторы. Әсіресе оның «Мен қазақпын» поэмасы әдебиет әлемін дүр сілкіндірді. Әлсіз рухқа жан бітіріп, кеудедегі сенім отын үрлеген шығармаға айналды. Мен қазақпын, белдімін, байта келмін, қайта тудым, өмірге қайта келдім. Мен мыңда бір тірілдім, мәңгілмеске, айта бергім келеді, айта бергім. 86 жылғы Алматыдағы осы қазақтың мемлекеттілігінің алғашқа алғышарттары жасалған, азаттықтың алғашқа қарлығаштары алаңға шыққан уақытта, сол жастарды қолдап, Колбиннің алдында Именбей, Қаймықбай сөйлеген қайраткер қаламгер ретінде Жұбанды біз үнемі құрметтеуіміз керек, үнемі мойындауымыз керек. Ербеледі теме, ойнайды тайық. Жұбан Молдағалиевтің сөздеріне жазылған әндерді өнер жұлдыздары жиі орындайды. Оның «Өлкем жайлы ойласам», «Сағындым жайық», «Күз сынды» әндері халық сүйіспеншілігіне ие болған. «Тақиялы періште» фильм арқылы көпшілікке танымал болған шығармасының бірі «Абзал ана әні». Ол да қазақ тыңдарманы үшін құнды дүние. Мама, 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 әңгі досен ғана, Абзал ана. Медет Жұмабай, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінге айтар ақпарат осы. Сөздеріңізбен ертең эфирде қауышамыз. Аман сау болыңыздар.